Қайырлы күн, құрметті көрермендерім. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода үй лағманын қалай дайындайтынымды көрсетемін. Әрбір үйден табылатын ингредиенттерден өте дәмді лағман сорпасын дайындаймыз. Бізге қажет ингредиенттер: ет, пияз, сәбіз, шомыр, жартылай ашты бұрыш, қырыққабат және де картоп. Барлығын сиқырдың көмегімен орташа мөлшерде етіп кесіп алдым. Пиязды майдалап, етті орташа етіп, сәбіз бен шомырды сәл ұзыншалап турап алдым. Қырыққабат пен картопты 4 бұрышты етіп, ал жартылай ашты бұрышты ұзыншалап кестім. Ыдысымызды отқа қойып, 3-4 ас қасық сұйық май құямыз. Кез келген тағамды дайындағанда ең алдымен етті емес, пиязды қуырып алғанды ұнатамын. Меніңше солай дәмдірек. Пиязымыз әдемі болып қуырылып, сәл қызарған соң етті қосамыз. Отымыз орташадан сәл жоғары. Етіміздің суы тартылып, ет қызарғанша 3-4 минут қуырамыз. Кейін сәбіз қосамыз. 3-4 минут араластырып қуырамыз. Шомырды қосамыз. 3-4 минут қуырамыз. Шомырдың орысшасы редька. Келесі кезекте қырыққабатымызды қосып, 3-4 минут қуырамыз. Үй лағманын дайындауда нақты бір ереже жоқ, себебі ол үй лағманы, яғни үйде бар отбасыңыз сүйіп жейтін кез келген көкөністерді қоса беруіңізге болады. Көкөністер әбден қуырылып болған соң, дәміне қарай тұз, қызанақ пастасын және де паприка қостым. Бәрін әбден жақсылап араластырып, ең аз отқа қойып, қазанымыздың бетін 10-15 минутқа жауып қоямыз. Яғни 10-15 минут бұқтырамыз, сонда сорпамыздың түсі қып-қызыл әдемі болады. Осы уақыт өткен соң, суымызды құйып, қайнауға дейін жеткіземіз. Бірден қайнаған су қоссаңыз да болады. Сорпамыз әдемі болып қайнады. Енді ең баяу отта ет піскенше қалдырамыз. Етіміз пісіп қалды. Ең соңғы кезекте картоп пен жартылай ашты бұрышымызды қосамыз. Картоп піскен соң тағамымыз дайын. Лағман қамырын созудың ең оңай рецептісі YouTube каналында бар. Видеоның астына сілтеме қалдырамын. Міндетті түрде сол видеоны қарап, лағман қамырын өз қолыңызбен созудың оңай екендігіне көз жеткізіңіз. Сорпаның ашылау болғанын қаласаңыз, ашық қызыл бұрыш, сарымсақ қосуыңызға болады. Тәбет ашарлықтай әдемі, ерекше дәмді үй лағманы дайын болды. Кейде уақыт тығыз болып, лағман қамырын қолмен созуға үлгермей жатамыз. Ол кезде дүкендегі спагеттиді пісіріп ұсынсаңыз болады. Видео ұнаса, лайк басып каналға тіркеліңіз. Сіз үй лағманын қалай дайындайсыз? Комментарийге жазып кетіңіз. Амандықта, жақсылықта жүздескенше.